Жетісу облысындағы Башы ауылының балуандары енді жаңа ғимаратты жаттығады. Алтын емелдің етегіндегі елді мекенде еркін және грек-рим күресіне арналған зал ашылды. Оны салуға жергілікті бюджеттен 135 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Құрылыс жұмыстары уақытылы аяқталып, нысан Астана күніне орай ел игілігіне берілді. Спорт нысанының аумағы 350 шаршы метрден асады. Киім ауыстыратын, жуынатын бөлме мен жаттығу залы бар. Ауылдағы айтулы шарға боз кілемдегі балалар ерекше қуанып жүр. Себебі олар бұған дейін құлағы тұрған пошта ғимаратында жаттығып жүрді. Бұрынғы поштада ондай жуынатын ешқандай условия болмады. Енді қазір условия бәрі жақсы. Тренировка жасайтын турник, басқа да заттар жасалды. Бұған дейін мектептің ауласына барып жүретінбіз. Күрес залындағы алғашқы жаттығуды әлемдік және құрлықтық жарыстардың жеңімпазы Марғұлан Әсенбеков өткізді. Осы ауылдың тумасы ізбасарларын жігерлендіріп, ұтымды әдіс жасаудың бірнеше тәсілін көрсетті. Мен негізі 98 жылы бастаған күресті. Өзі армандаттық қой, енді жылу болған жоқ, бұндай душ болған жоқ. Әйтеуір өзіміз қолдан кілем жасап, тігіп, сөйтіп жамап, сөйтіп күрескен болатынбыз. Енді қазіргі жастарға бүкіл жағдай бар, сондықтан тек қана бәрі өздерінің қолдарында кім еңбек етеді, сол чемпион болады. Осындай орталықтар болмаса, балаларымыз көшеде қаңғырып, басқа да бір теріс жолдарға түсіп кетуі мүмкін еді ғой. Мінекей, осының ашылуы арқылы бүкіл жастарымыз өштерге топтасып, өздері тәртіпті және денсаулығы зор, мықты азаматтар болып өсуіне мүмкіндік туып отыр. Кербұлақ ауданында салынған күрес залы ауқымды жобаның бастамасы. Жыл соңына дейін бірнеше ауылда спорт кешені мен күрес залы ашылады. Құдай қаласа, біз жылдың аяғына дейін осындай фок дейді спорт кешендері кішкентай жағы оны беріледі. Бұл біздің ауылдық жерлерге үлкен біз керекті дүние, өйткені біздің спортшыларымыз, жас палуандарымыз осы ауылдан шығып жатыр. Бізде теннис орталығы салынады, волейбол жатақханасы салынып жатыр. Соған үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Жетісу облысында алдағы 4 жылда 40 шақты спорт кешені тұрғызылады. Осылайша ауыл балаларының салауатты өмір салтын ұстануына жағдай жасалады. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Жетісу облысынан.